Сызғанов атындағы ұлттық ғылыми хирургиялық орталықта бір күнде трансплантациялық үш операция жасалып, үшеуі де сәтті аяқталды. Донор болған бір адамның ағзасы төртеу адамның өмірін құтқарып қалды. Мамыр айында жасалған операциядан кейін өзгенің ағзасын өзіне алған науқастардың хал жағдайымен тілшіміз Алуа Махамбет танысып қайтты. 49 жасар Сасықова Дана, Бибігүл Сатыбекова және Беғалиева Райхан ойламаған жерден туыс болып шықты. Себебі оларға бір адамның ағзалары салынды. Мина қан кетіп комаға түскен ер азаматтың туыстары үлкен ерлік жасап, оның аппараттың көмегімен ғана жұмыс істеп тұрған ағзаларын донор ретінде алуға рұқсат берген. Бұл науқастан 4 ағза алынды: жүрек, бүйрек, 2 бүйрек және бауыр ағзасы. Жүрек Астанадағы ғылыми хирургиялық орталық жеткізіліп, сол жерде трансплантация жасалынды. Қалған 3 ағза, 1 бауыр және 2 бүйрек осы Сызғанов атындағы ғылыми хирургиялық орталығында салынды. Айта кеткім келеді, осы бір адам өзі 4 адамға өмірін сақтап, ары қарай өмір сүруге, тек қана өмір сүруге емес, жақсы өмір сүруге мүмкіндік берді. Осы мүмкіндіктің біреуі өз бүйректерінің қызметін нашарлап, өзгенің бүйрегі үшін 2 жылдай донорлық кезекте тұрған Бибігүл Сатыбековаға бұйырды. Кешкі сағат 8-де Сызғанов орталығынан телефон шалып, донор бүйрек табылды. Сіз оған барынша сәйкес келіп тұрсыз дегенде қуанышымда шек болмады. Соның алдында ғана түсімде дәрігердің маған балық ұстатқанын көрген едім. Әдетте балық жүктілікті білдіреді, бірақ мен ол түсіме аса мән бермедім. Сөйтсем, бұл өзімнің жаңа бүйрекпен жаңа өмір бастауымды білдірген екен. Ал екінші бүйрек түрі қызы Райханның үміт отын жақты. Енді ол менің кіші сіңілім болып қалды, дейді Бибігүл Сатыбекова. Бұл күнде Бибігүл де Райханда ауруханадан шығып, Сызғанов атындағы ұлттық ғылыми орталыққа тек дәрігердің бақылауына келіп тұрады. Бауыр циррозына шалдығып, 1,5 жыл бойы донор болатын адамды күткен Сасықова Дана да өз анализдерінің нәтижесіне келіп отыр. Қазіргі кезде операциядан кейін әлсіздік кетті, жалпы жағдай жақсарды. Аяқтарында ісіктер жоқ, ішінде су жиналу жоқ. Жалпы жағдай осылай. Анализдерінде бауырдың жұмыс істеу қабілеті өте жақсы. Есіме алсам, көзіме жас келеді. Осы бауыр болмағанда қаншама ғұмырым қалғанын кім білсін. Біздің жағдайымызды түсініп, шын мәнінде бізге денсаулық сыйлаған адамдарға алғысым шексіз. Солардың арқасында мен енді әрі қарай да болашағымды ойлап, бала шағамның ортасында алаңсыз өмір сүруге мүмкіндік алдым. Ал статистикаға келер болсақ, дәл қазіргі таңы 3000-нан астам адам бүйрек, 1000-нан астамы бауыр донорына кезекте тұрса, 500-дей адам жүрегіне трансплантациялық операция жасауды күтуде. Алуа Махамбет, Ғалым Шалабаев, Валентин Лобанов, Алматы.